Қазақстанда азық-түлік бағасының қымбаттауына енді ұлттық экономика министрі жауап бермейді. Бұған дейін қияр мен қызанақтың құнын жеке бақылауына алып тіпті базар аралап кеткен Руслан Дәленов бұл мәселе енді сауда министрлігінің құзыретіне кіреді деді. Дегенмен Дәленов көкөніс, ет, балық, жұмыртқа секілді өнімдердің бағасы не себепті шарықтап кеткенін сұраған журналистерге анықтаймыз деп уәде берді. Оны біз анықтаймыз, арнайы ақпарат береміз. Оны қазірге басқа министрлік айналасады. Біз онымен бірге сізге ақпарат береміз. Рахмет. То есть все, вы теперь огурцы не будете мониторить? Теперь уже в порядке не министерство.